Алматыда бий, сауықтыру, бассейн, басқа да бағдарламалар бойынша қызмет көрсететін ірілі ұсақты 60 орталық бар. VIP-залдардың бағасы соған сәйкес қызмет көрсететін сапасының жоғары екені айтпаса да түсінікті. Алайда қалың көпшілікке деп арналған залдардың құны қолжетімді емес. Ең арзан деген мына залдардың бір айлық құны 20 000 теңгеге дейін барады. Алматы еліміздегі әр үшінші студент тұрып білім алатын қала болып табылады. Алайда ары кеткенде 15 000 теңге шәкірт ақылатын студенттер ақшасын клубқа емес, кітап пен тамаққа жұмсайтыны анық. Егер де спорт, фитнес орталықтарында бағалар сәсі төменірек болған жағдайда, жастар көбірек барып, спортқа деген ынтасы көбірек болар еді. Жалпы қол жетімді болған дұрыс қой? Саба оқиды ғой, олардың жұмыс істемейді, ешқандай қаражат өздері таппайды, ата-аналарына да жеңілдік болады да сонда. Сабағын оқығанға да және де осы қосымша фитнес клуб сондайларға барғанға. Студенттік тариф ұғымын енгізу мақсатында қалалық жастар саясаты бөлімі шаһардағы ірі фитнес клубтар басшыларының басын қосып жиын өткізді. Мақсаты сауықтыру орталықтарына баратын студенттерге 50% жеңілдік жасау. Осындай жиын өткізген алдында біз әлеуметтік зерттеу өткізген болатынбыз. Бүгінгі мына жастардың арасында әр екінші студент спортпен айналысқысы келетінін айтып кеткен, бірақ үштен бір бөлігі ғана спортпен айналысатыны мәлім болып шықты. Сондықтан біз осы мәселені шешуге тура келді. Қолы бос жастардың жарты баға төлеп спортпен айналысуына мүмкіншілік жасап отырған санаулы мекемелердің бірі Өркен демалыс орталығы. Бұнда жерге бір ай келіп жаттығу үшін кемінде 15 000 теңге беру керек болса, бұдан былай студенттер 5-7 000 теңге аралығында төлеп, дене бітіміне көңіл бөледі. Студенттер жеңілдікпен келсе, мен одан шығынға ұшырамаймын. Керісінше, жастар денсаулығының мықты болып, салауатты өмір салтын насихаттағаны маған мақтаныш. Қазір спорт кешендердің бағасы аспанда екенін білеміз. Бұл жағдайды біле тұрып, жастар спортпен айналыспайды деп айтудың өзі ыңғайсыздау. Мен олардың бұл бастамасымен 100% келісемін. Спорт кешендері мен жаттығу залдарында қызмет құнының қымбаттығы парламент депутаттарының да талқысына талай мәрте түскен еді. Бірақ мемлекетке бағынбайтын коммерциялық жоба болып табылатын орталықтарды қарапайым бұқараға жақындастырудың тиімді жолы толыққанды қашан шешілетіні әзірге белгісіз. Әмір Болат Құсайынұлы, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.